Елбасы жолдауында сот жүйесін одан әрі жаңғырту және жоғары оқу орындарында білім сапасын көтеру керектігі туралы айтылған болатын. Осыған орай сала мамандарын дайындауда талап күшеюде. Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетінің 20 жылдық мерейтойы аясында оқуға арналған жаңа сот залы ашылды. Шара халықаралық конференцияға ұласты. Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетінің 20 жылдық мерейтойы аясында халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Оған әлемнің 11 елінен келген ғалымдар қатысты. Мерзімі жағынан да ғылыми тұрғыдан да өте жақсы ұйымдастырылған. Ғылыми жұмыстар жоғары дәрежеде болды. Меніңше, университет мектеп оқушыларымен жастарғана көмектесіп қоймай, ел экономикасының дамуына да үлес қосуда. Сондай-ақ жоғарғы оқу орнында студенттердің виртуалдық университет, ғылыми портал атты, жасампаз және зияткерлік жобаларының тұсаукесері өтті. Проект жасау үшін бізде түк болған жоқ. Университет бізге мысалы қарапайым ноутбуктан бастап, бүкіл фотолар, бүкіл жағдай жасап берді. Әр қашанда спонсирит етіп бізге көмек керек болды, сөйтіп отырды, беріп отырды. Очень интересно, я видел. Өте қызықты болды. Мен университетті 3D-де көрдім. Мұндай жоба көп университетте, тіпті Америкада жоқ. Оқу орнының 20 жылдық мерейтойы аясында құқықтану факультетінде оқуға арналған сот залы салтанатты түрде ашылды. Оған қалалық сот төрағалары мен білім ордасының түлектері қатысты. Шара барысында университет пен қалалық сот өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Енді қалалық судьялар Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетінің студенттеріне дәріс оқитын болады. Мы всегда сотрудничали с данным университетом. Біз бұрында университетпен жұмыс жасайтынбыз. Енді тіпті тығыз қарым-қатынаста еңбек ететін болдық. Білім ордасын 20 жылдық мерейтойларымен құттықтаймын. Алдағы уақытта да білікті мамандарды дайындай берсін дегім келеді. Бұдан кейін шараға қатысушылар университеттің әскери кафедрасында болып, материалдық техникалық базасымен танысты. Оның барысында студенттер қонақтарға өз машықтарын көрсетті. Эльмира Жүсінбекқызы, Қайрат Қожахметов, Семей, телеарнасы.